Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың Гаагада ұсынған Қазақстанның ядроға қарсы бастамалары Қырғыз Республикасында зор қолдауға ие болды. Ел ғалымдарының пікірінше, атымды бейбіт мақсаттарға пайдалану, ядролық жаппай қаруландыруға жол бермеу және жаһандық қауіпсіздікті нығайту өзектілігі күн санап артып келе жатқан міндеттер. Сондықтан Қазақстан кез келген шиеленісті бейбіт жолмен шешіп, атымды тек қана жасампаздық мақсатта қолдануға бағыт ұстанған мемлекет ретінде рөлі ерекше. Ядролық материалдар қауіпсіздігінің әлемдік индексінде Қазақстанның 15-ші орынға орналасуы да осының айғағы. Бұл сондай-ақ елдегі саяси және экономикалық тұрақтылыққа негіз болып отыр. Бүгінгі таңда Қазақстан ядроға қарсы саладағы болашағы жарқын бастамаларға қосылғысы келетін басқа мемлекеттерге үлгі көрсетіп отырған ел. Ал бұл ядролық қарудан ада аймақтар ауқымын, оның ішінде таяу шығыста ымыралы елдер санын көбейтуге мүмкіндік береді. Сондықтан Қырғызстан ғалымдары ядроға қарсы келесі саммиттің Астанада өтуі өте дұрыс шешім деп санайды. Каждый вот такой международный саммит. Осындай халықаралық саммиттің әрқайсының көздеген мақсаты болуға тиіс. Ал егер бұл саммит Қазақстанда өтетін болса, және кең ауқымды ғылыми, санитарлық, эпидемиологиялық, рекультивациялық зерттеулерге негізделген болса, әрі халық мүддесін қорғау мақсатын көздесе, ол Қазақстан тұрғындарына көп пайда алып келеді. Бейбіт атом саласын дамыту өте маңызды. Атомды бейбіт мақсатқа жарату жалпы адамзат дамуы, адамзат болашағын қамтамасыз етумен бүкіл әлемде бейбітшілік орнату мәселесінде орасан маңызға ие.